Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu kelime listelerini okumaya karar verdim. Neden? Çünkü bunları ezberlemenize kolay olsun diye. Бүгінгі сабақта осыны оқып шығамын. Неге? Себебі сіздер осы менің аудиомды mp3-ға конвертировать етіп алуларыңызға болады. Немесе интернеттен TubeMat дегенді көріңіздер. Сол жерден кез келген тілді үйренуде, мысалы видеоларды қарап отырғыларыңыз келмейді, жолда, автобуста кетіп бара жатқанда құлақтарыңызға наушникпен mp3-ға айналдырып алсаңыз болады. Кез келген видеоны. Мына жерде де мен сөздіктерді оқып шығамын. Соны видеоға mp3-ға айналдырып алыңыздар. Сонымен кеттік. Есімлер. Есім деген есімдік, зат есім. Келиме листесі бірінші. Келиме листесі, келиме араб тілінен калима деген сөзден шыққан сөз. Листе бұл тізім, сөздер тізімі. Исім, исімлер, исім жекеше түрде зат есім, исімлер, зат есімдер. Ад, есім, ағаш, ағаш, алкоголь, ішімдік. Алмания, Германия, аннелер күні, аналар күні, араба, машина, аркадаш, дос, авукат, адвокат, Австрия, аз, баба, әке, бахче, бақша. Бақша это, білмесеңіздер, сад. Балық, банка, банк, бардак, стакан. Burada бай, господин, бай бар ве бей бар. Яғни олардың арасындағы фарқ недер? Бұлардың арасындағы айырмашылық ол байды негізі ескі түрік тілінде қолданылған. Қазіргі күнде тек қана осы бейді қолданылады. Яғни қалай қолданылды? Ол жалпы сөз кез келген есімдердің аттардың алдында. Сол Ахмет деген ат болса, бай Ахмат, Хусейн, бай Хусейн, осылай да. Бей қолданылады, кәдімгі Хусейн бей, Ахмет бей, Сабры бей, осылай. Екеуінің де мағынасы господин деген мағынаны береді, мырза. Баян әйел, байрам мереке, бебек бала, бей, жаңа айтып кеттім, билет, билгисаяр, компьютер, булашық, кір, грязный деген, бюро, офис, буюк, үлкен, жами, мешіт, жетвел, сызғыш, чевиз, грецкий орех, чамашыр, мойка, чамашыр макинесі, яғни кір машинасы, чанта, сумка, чаршы, базар, чай, чечек, гүл, чин, Қытай, чожук, бала, чок, өте, дәптер, дениз, море, теңіз, дәрс, сабақ, doğum күні, туылған күн, доктор, долап, негізі шкаф, долап, кабинет деп те келеді, düğün, үйлену тойы, elma, алма, еркек, ер адам, ev, үй, фаре, тышқан, араб тілінде де енген сөз, фарун деген тышқан, фундук, фырча, щетка, фильм, Франция, футболист, гарсон, официант, көз, гүл, güzel, әдемі, хал, қалың, қалай деген, бұл да араб тілінен алынған сөз, хал, кейфі халік, қалың, қал деген, сосын хал деген сөздің үстінде үш бұрышты белгі тұр. Ол үш бұрышты нені білдіреді? Ол әріпті созу керек екенін білдіреді. Хал деп. Яғни просто хал емес, хал. Екіге созу керек. Халы деген ковер, кілем, ханым, әйел, хасталық, ауру, хавуч, сәбіз, хаял еттім, яғни мечтать, армандау,
хемишире медсестра ешқандай ыспанак, шпинат, ызгара решетка